Құрметті телетамашагерлер, көрсетуіміз тағы да давам етеді. Бүгін студиямыздың мейманы Оразымбет Қалмұратов атындағы республикалық көп тармақлы медицина орайының аллерголог шипагері Сәтбай аға Артықбаев. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Ең әуелі сөйбетімізді сол аллергия деген қандай кеселік, сол арақында бір түсінік беріп өтсеңіз. Аллергия сөзі гректің аллосианша басқаша эргон тәсір етемен. Яғни басқаша тәсір етемен деген сөзден келіп шығады. Аллергия сөзі бұл кеселіклердің пайда етуші бір қанша себептері бар. Біріншіден, организм бе әр қилі затлардың сырттан түсуі. Екіншіден, сол түскеннен кейін организмге қандай тәсір етуші елігіне байланызды. Үшіншіден, сол түскен затлардың қанменен араласып, организмді аллергиялық белгілер, емаса кетелікті пайда ету факторлар ұшырасады. Аллергия сөзлері бұл тез өтетуін, һәм әсте өтетін түрлері болады. Тез өтетуін формасы сол заматтың өзінде, яғни науқас шаншықанда, емаса дәрі жеген уақытлары 1 минут, 30 секундтың ішінен 1 минут, емаса 2 сағатқа шеген дауым етуі мүмкін. Болмаса, созылған формасы бір күн екі сутка ғам давам етуі мүмкін. Аллергиялық кеселіклерге қандай кеселіклер кіруі мүмкін? Бронхиалдық дем қыспа, бронхиалды астма дейді, дәрі аллергиясы, азауқат аллергиясы, ешек жемі біздіңше, атек кибинка дейді, крапивница дейді, одан кейін азауқат аллергиясы, аллергодерматозлар, һәм әр қилы зиянлы жәндіклердің шағуынан болатын әллерге кетеліклер. Яғни, ұлыма айтқанда, денсаулықты сақлау шөлкөмінің мағлұматларына қарағанда, әзіргі уақытта жер жүзі бойынша 23 әллергиялық кетеліклер анықланған. Әллергенлерден қалай сақлануға болады? Әллерген деген сөзі, бізлерді қорчап тұрған әмі затымыз өсімілік болама, топырақ болама, хауа болама, әр қиліз азық ауқат болама. Солардың әмесі, бізі қорчап тұрған затлардың әмесі әллерген деп атылады. Сол әллергенлер организмге түсіп, әр қилі құбылысыларды шақырса, бұл әллергиялық кеселіклер болады. Әллергенлерге мысал нелер келеді? Шөплер, әр қилі, дәрі-дәрмақ шөплер бар. Біздің Қарақалпақстанда 300-ден зият өсімдіктер бар, солардың әмесі. Бірақ сауал болуы мүмкін. Осы нәрселердің әмесі әр адамға аллерген шақыра береме? Әмесім шақыра бермейді. Соған бейімлескен, яғни генетикалық бейімлескен адамдарға ғана болады. Әмеге бола бермейді. Соның үшінде генетикалық бейімлескен деген организмнің құрылысы, оның ірауажлануы, оның сыртқы тәсірге қарсы күресуі, күшілі болса, ол адам ешқандай организмді тек қана аллергия кеселіктері емес, басқа кеселіктерменен ауырмауы мүмкін. Соның үшінде бізде кеселіктерді шақыру үшін үш фактор болады. Бірінші сыртқы орталық қауырсап тұрған. Ол 50% 55%. Одан кейін адамның жасау шариаты 20-35% болуы мүмкін. Үшіншіден нәсілдік 18-20%. Одан кейін медицина қызметкерлерінің сапасы 10-15%. Бүйірде мысалы айтуымыз күн халықтың арасында сыртқы жағдай. Біздердің әр қилы адамдардың азықпенен ауқатлануы, оның жасау шариаты, қандай тұрмыс кешіріп атырды, қандай жерде жасайды, кәсібі қандай, не істейді. Әммесін соған тәсір етеді. Сол уақытта ғана бұл кеселіктер пайда болуы мүмкін. Бала қанында жатқандан бастап, 3 айлықтан бастап ол медициналық жәрдем көрсету керек. Содан бастап хамилядар әйелдерге медициналық жәрдем көрсетілу керек, һәм туылғаннан кейін прививкалар дейміз, шаншу мәселелері. Әр айда, әр неде өзінің уақытында прививкалар алып тұрса, өзінің уақытында медициналық көріктен өтіп тұрса, 10-15% сол адамға медициналық қызмет жәрдем етеді. Соның үшінде әр адам өзінің денсаулығына өзі ітібарлы болып, өзі өзіне қарау керек. Демек, бұндан келіп шығады, әрбір инсанда сол аллергиялық кеселіктерге бір бейімлік болады. Бейімлік, ауа, бейімлік, генетикалық бейімлік дейді. Қазіргі уақытта айтады, әдеби сөзімен генетикалық бейімлік, яғни экологиялық ішкі иммунитет жақсы болуы. Ішкі иммунитет дегенде қанның составындағы тәсір етуші күш жоғары болу керек әрбір адамда. Соның үшінде бізде соған күрес жүргізіліп жатыр.
Енді соған тикарланып, құрметлі президентіміз Шапкат Мирамаев Мирзаев қарар шығарды. Яғни айтқанда, әр бір республика өзіміздің аймақлық территория районларда аллергиялық кабинетлер ашылып атыр. Аллергиялық кеселдердің алдын алу, әм оны болдырмау мақсатында көп жұмыслар істеліп, ол қарарда көп нәрселер айтылған енді ол. Соны түбінде орынланады сол кеселдіктер. Міне, осы орында бір сұрау туылды да, сол айрым адамларда сол жаз маусымда да аллергия болады. Бұның себебі неде? Жазда маусымлы аллергия кеселдіктерге полинозлар деген. Полиноз дегеніміз полин өсімдіктер шаңынан пайда болатын аллергия кеселдіктер. Қарақалпақстан территориясында 15 марттан басылап, сол өсімдер нартылайды, гүллейді, организм хауаға тарқалады, соны біз жұтамыз, дем аламыз, соғақлары пайда болады. Егер сол бізге жақпайтығы өсімдіктер, мысалы алма дейміз, жүзім дейміз, жусан дейміз, пияз дейміз, әм тағы басқа көп бол енді оның. Егер сол мұрын арқалы кірсе, аллергиске ринит мұрын арқалы, жоғары дем алу жоқ. Көзден кірсе, аллергиске ринит, тамақтан кірсе, өкпесі. Егер олардың шаңы терілерге жабысса, аллергиске дерматит деген кеселіктер пайда болады. Енді бұл кеселіктер қандай? Біз айты 15 марттан басылап, жағындай гүлейді. Хауадан дем аламыз, әміміз. Қысқаша айтқанда, бір жапырақтың өзінде, әлімлерінің әзір уақытта есаплауынан қарағанда бір жапырақ, бір сантиметр квадратта 300-600-700 миллимикрон шаң болады. Бір жапырақта. Соның ұшында сол хауадағы жапырақларды біз тоғайжарларды, өсімдіктерді көбейту жетілестіріп отырып, солар шаңларды іркеді. Оны істейтұғын әсбаплар әзір уақытта іске асылып атырыпты. Соның ұшында аллергик ринитлер деп айтамыз. Аллергик ринитлер ямаса аллергик нелер уақытлары, мынау мысалы міне нормальный көз. Белгілеріне қара міне, сол уақытларда көзлердің қышуы, қызаруы, көзден жас ағуы пайда болады. Мұрынларда болса, мұрынның бітіп қалуы, дем алалмасылық, мұрыннан су ағып кету, тамақлардың қышуы, әр түрлі затлар ең кейіннен барып, бұл егер осы науқас емленбесе, бұрын қиярлық дем қысма, астма кетілігіне. Астма деген грекше, значит, буылу, буылып қалу деген сөздің мағынасын аңлатады. Есатбай аға, мына өзіңізбен алып келген аспап бойынша да мағлұмат беріп өтсеңіз. Бұл пикпулометр деген аппарат, әрбір индивидуальный, әр адамда жүруі шарт. Өкпенің ішіндегі хауаны алу, әм шығару, соны өлшейтұғын аппарат. Науқас қанша ауырлықта, қанша уақытта дәрі жеу керек, қандай еті күнделікті бағдарлайтұғын аппарат. Қатты дем алады, сөйтіп бірден үплейді, содан кейін анықтанады міне әр бөл. Мына егер мына сызыққа келсе, міне 200-ге келсе, ауыр формасы. 200-ден 300-ге барса, жеңіл формасы. Одан жоғары болса, жүдде жеңіл, свободный жүре береді. Енді мынада мына формада болса, науқас стационарға жату мәжбүрі. Мынау болатын болса, мынау жолтый светофордайда, бұл дәрі жеп жүрсе болады. Мынадан жоғары болса, ешқандай несі жоқ, ұсыған қарайды да, өзін өлшеп, өзін бағылап жүреді мына аппарат. Қат үплейді, болғаны. Қарайды міне, менікі түлі, мына сиферді тұрды, мен еш нәрсе қымаймын, паша, міне көріп тұр. Бұлай қарайды. О, мен дәрі жоғым керекен қой болу, ұмытыппан қой дейді. Тұрыпты міне, ап аңсат, пик пулометр деген. Аллергиялық кеселіктер жұқпалы ма деген сұрау көпшілікті қызықтырады. Аллергиялық кеселіктер жұқпайды. Ол тек қаннан қанға, сүт арқалы, қаннан қанға, атадан балаға өтуі мүмкін. Атадан балаға 20%, анадан балаға 40%. Егер әкесі әм анасы ауырса, 60-70% өтім толқы қан арқалы өтеді. Организмі күшілі болса, кеселікті жегілсе, иммуни системасы жоғары ешқандай өтпейді. Хәм басқа кеселіктерім сондай өзі. Не, бронхиал астма кеселігін үй шарайатында қандай бір емлеуге, емесе алдын алуға болады? Бронхиал астма кеселіктері өзінің уақытында, дәрісін өзінің уақытында контроллап тұрса, бронхиал астма екі бір, бірінші контрольный астма дейді, контроль, өзі-өзі контроллап тұрады. Бақылап барады. Бақылаусыз астма дейді, өзі-өзі бақылайды, бірақшыға бір көрінет табам, 2-5-10, ямасы 5-6 жылдан бері, ай, шықты бала дейді. Соның үшінде ол кеселден қорқу ешқандай қажеті жоқ.
Қандай спорт түрлерімен шұғылдануға болады? Спорттың гимнастика менен дем алу органдарының спорт түрлерімен шұғылданса ешқандай не жоқ, оны қауіпсіз ешқандай. Демек жүзу менен де шұғылданса болады. Соның ұшында қазір біздің мемлекетіміз ингилятор дегенді шығарды. Ингилятор деген пысылдатып дәрі дәрмек қабылады. Оның сұрағы менен өзінің несімен алса ешқандай организмге зиян емес. Біреулер айтады, көп алса бұл болама деп, ондай емес. Көп алған менен организмі қанға сіңгеннен кейін ол кішкентай физиологик нелерменен ажыратпаменен шығып тұрады. Организмге ешқандай зиян етпейді ол. Соның үшін ингилятор қолданады. Шыда жайып. Сіздерде бір сұрау туылады, мен дем қыспа кеселігіне айланып кетуі мүмкін деп айтып отырсыз, аллергия уақытында емленбесе. Дем қыспа кеселігі бар болған хамледар аяллар, хамлесі бар уақытында осы дәрілерден пайдалануы мүмкін бе? Мүмкін. Басқышқа басқыш лечениесі бар. Триместр дейді, бірінші 3 айлығында, екінші 6 айлығында, һәм 8 айлығында өзінің емі бар. Егер жас нашар тұрмысқа шықты, хамледар уақытында емленбей қалады. Уже сүттің арасы мен қанның арасында айланып, баласына өтіп қалуы. Соның үшін хамиледар уақытында емленсе, 80-90% өзін сақлап қалады. Әлбетте. Өзіне байланысты. Әр кім өзінің денсаулығына байланысты. Соның үшін де қазір үкіметіміз нетіп ат хамиледар хаяларға жақсы кеуі бөліп отырғанын мәнісі сол себебі. Нәсілден нәсілге өтпеу керек, нәсілді алдын алу керек. Дүнияға таза жақсы перзент шығару керек. Сәтбай аға, мен сіз айтып отырған сол ингаляция дәрілеріне үйреніп қалу мүмкін бе? Ингаляция дәрілеріне үйреніп қалмайды. Оған организмнің несі жоқ. Қабілетіледі өзінің уақытымен, бірақ жаңағы айтқандай кішкентай дәретпенен, терменен, неменен шығып кетеді. Организмде қалдық қалмайды, асат шөкпейді ол дәрілер, шығып кетеді. Соның үшін де ингаляцияларды біз көп не дейміз, қазір ингаляция көп түрлері бар біздерде. Соны бұйырамыз. Ешқандай оның зияны жоқ, ешқандай. Енді Сәтбайға аллергиялық кеселіктерге бейімділігі бар инсандарда сол хайуанларға қарата аллергиясы болуы мүмкін бе? Болады, хайуанларда аллергия кеселіктер, инфекционный аллергия дейді. Бытовый үйдің хайуанларынан болатын, мысалы, әр түрлі затлар. Қорада сақлайтын хайуанлар болады. Оларда болады, солардың жүрлерінен, пәрілерінен болады. Міне соның үшінде қазіргі медицинада һәм халқымызда қарт бар, әр кім денсаулығы өзіне байланысты дейді. Бабамыз берді айтқан, денсаулық терең байлық, денсаулықтар алтын тақтың дейді. Абу Арихан Беруни һәм Абу Али ибн Сина айтады. Егер дүниеде шаң, тозаң болмағанда еді, адамлар мың жыл жасар еді дейді. Іште жақсы, мазмұны сөйбет болды. Рахмет. Мен ойлаймын, осы көріп отырған тамаша көлдер өздеріне көп қана мағлұматтарға ие болды деп ойлаймын. Рахмет. Және бір мәрте студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Таярлануы апуайы, бірақ соның менен бірге жүда қиын болған жіпек кезілмесі, беккемлігі, жұмсақлығы, көздің жауын алатығын гозалығы менен әзелден жүда қадірленіп келген. Айемде шығыс пенен батысты бір-бірі менен тұтастырған дәслепкі сауда қатнасықлары да әйне ұлы жіпек жолы деп аталуының өзі бұл жемістің адамза тарихында тұтқан орны қаншелі жоғары екенлігін көрсетеді. Әлбетте жеті ғазиненің бірі есапланған бұл қымбат бақалы шикізат жеңіл сана үшін текарға шикізат дерегі сыпатына қызмет атқарады. Бір тонна пілледен 350 кг жібек, 20 000 метр адрас, 13 000 метр атлас алу мүмкін екен. Солықтанда елімізде пілленің тұтқан орны гіреулі есапланады. Оны жетістіруге айрықша кеуіл бөлінген. Қазіргі уақытта барлық районларда пілле тапсыру мапазы қызғын дауам етпекте. Ақиқатында да пілекешілеріміз үшін тынымсыз мене талап ететұғын бұл мапаз өзінің құрамалылығы менен әхметлі болып табылады. Пілле қалық байлығы ауыл қожалық тарауында пілешіліктің тұтқан өз орны бар. Президентіміздің өзбек жібек санат ассоциациясының жұмысын шөлкемлестіру ілажылары хақындағы қарары пілешілік тарауын жедел рауажландыруға қаратылған структуралық өзгерістердің әмелге асырылуына ымканият жаратты.
Тахетас районы пиллекешлері әр жылы пилле өнімін жетістіруде жақсы табыстарды қолға кіргізу үшін аянбай мінедетпекте. Бұйылғы жылы райондағы 80 дихан фермер қожалығы 79 жеке тәртіптегі шартнама тикарында бөліп алып ісілеушілер 233 құты науқан құртынан 12 тонна 900 килограмм пилле жетістіруді жобаластырған. Райондағы айдын жол мәкен бұқаралар жиыны аймағында жасаушы Дельфуза Тілеумұратова көп жылдардан берілі Мәтқұрбан Әмірбек дихан фермер қожалығынан науқан құртын алып, жұмысты үйге алып ісілеуші пілекешлердің бірінен саналады. Өзімнің анам 18 жыл фермер болған. Кішкене уағымыздан бағамыз осы пілені. Өзім қызығаман осы пілені бағып, не қылғанды жақсы көремін. Ата-бабаларымызым шындай қылып баққан енді. Май айының 5-інде алдық. Шу бір ай несі. Төрт мәрте ұйқылайды, төрт мәрте ұқылап тұрғаннан кейін далға тұрады, 9 күн дал береміз, сөйтіп бастырамыз, пілле болады. Мысалы үшін, менің үшін қиын емес, үйренген не оқылғаннан кейін, өзім қызығып баққаннан кейін, менің үшін қиын емес. Бір мен емес, мына қоңыш қобалар бар, Құдайға шүкір, хәммәсі бағышып атыр, хәммәсі сол жерде әйтеуір күнде жапырақтарын салышып, хәмме затты ішлесіп, қоңышыларға да рахмет, бәрі көмек беріп атыр, бір мен бағып атқаным жоқ. Қоңысылар әм мәміз бағып атырмыз біргәлікті. Хақиқатында да бары жоғы бір ай дауам ететіғын науқан құртын жетістіру мәусімі жүді құрамалы әм жуапкерлі мапаз болып есапланады. Бұл уақытта күні-түні ұсы жануар жанында пәрғона болу талап етіледі. Себебі бұл хасыл жіпек мехірден пайда болады. Сол себепле де пілекешлерімізге үкіметіміз тарепінен бірқанша жеңілдіктер жаратылмақта. Фермер қожалығымыз мінекей пақтамыз 63 гектар пақта планымыз бар. Бидайымыз 2 гектар. Пілліміз мінекей 236 кіла пілле тапсырамыз жылына. Мына Дүлфуза апаменен біргелікті бағып атырмыз пілліні. Қараларымыз фермерлерге жәрдем берген есабында бос жатқан жерлерден пайдалану ретінде һәммесі түрлі-түрлі өнімнелерді жетістіріп берілмекте. Мен сонымен бірге мына пілешілік бойынша қарап отырсаңыз, Тілеумұрат Дүлфуза, қоңсы қобалары, ағайын туыстар һәммесі бір гектар ауызішілікті келіп, күнде азанда бір мезгіл, әбет кеште бір мезгіл шөплерін беріп, құртларға өз уақытында қарап, пілелерін бүгін Құдай қаласа тапсыру алдында тұрмыз. Әлбетте, үкіметіміз тарапынан пілекешлеріміз үшін жаратылып отырған бұндай жеңілдіктер республикамызда пілешілік тармағын рауждандыруға, сондай-ақ ауылдық жерлерде халықтың бәндлігін тәмінлеуменен бірге дәрәматларының артуына да тикар жаратады. Қадырлы телетамаша көрермендер, есептеп өтеміз. Бүгін 18-ші июн, аптаның шешенбі күні. Және де көрсетуімізде мейманымыз бар. Ажнияз атындағы Нокс мемлекеттік педагогикалық институты, филология факультеті, өзбек әдебиеті кафедрасы аға оқытушысы Ширин Алдашева. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ширин апа, бүгінгі күн мүбәрек болсын. Әдетте сіз таңды қалай күтіп аласыз? Мен әр күні ертелеп, бір уақыт тұрып, derazalarni ochib, toza havoda nafas olib, oila a'zolarimga bir yaxshi munosabatda bo'lish, choy tayyorlash hamda badan tarbiya qilish ozroq endi yoshim nuqtai nazardan mana shunday ishlarni qilishga harakat qilaman. Har kunimiz masalan uyg'onganimizning o'zi bir bayram, sog'-salomat. Albatta, tongni yaxshi kayfiyat bilan kutib olgan inson kun davomida yaxshi kayfiyatda yuradi. Neki Ширин апа, siz o'qituvchisiz da, o'qituvchilik kasbi bir mashaqqatli kasblardan biri sababi студенттерге тәлім тәрбие беру бір өз алдына бір қиыншылық тудырады. Не үшін осы кәсіпті таңдағансыз? Әлбетте, енді хаятта кәсіпләр көп. Шифагарлық, оқытушылық, журналистика сахасы бар, құрушылық, ішші, мұхандис. Жеде көп кәсіпләр бар. Жеде сауалыңыз орынлы, сәбәбі оқытушылық, хақиқаттан өзіңіз жауабынан айттыңыз, мәсуліетлі, шарафлы деген әмі айтады, әм сіз әм айтып, мен әм шу фікірлерге қошыламын. Кәтті-кәтті үмітлер білен атаналар фәрзентлеріні жүнетеді али дәргіқларға, мәселен, ілім алсын, кейін ілімлеріні бакалаврдан кейін магистратурада, докторантурада, кейін яна давам еттірсінлер деп. Енді оқытушылық кәсіпінің тәнләшімден сәбәбі,
Менің өзі атанам кексе болған, хамда өзлері өз имканияты пайдада оқи алмаған. Кейін айлада 10 фарзант болғанмыз, мен шуларның хаммасыны али малыматлы қылышыны өз алыға мақсат қылып қойған ва бұнға ерішкенлер. Мен хам шу айлада азаларымызның үйдегі әкәлерім, апаларым оқытушы болғандан кейін, мен хам айла шарайтыдан келіп шығып, бәлкі шуның тәсірдір, бәлкі кітапқа болған мейхрімдір, бәлкі әдәбиятқа хавасымдір, мен хам шу оқытушылық кәсіпіні тәнләдім. Енді көпінші айлаларды ата-ана, яки мен шу қарындаш ұрғыларының кәсіплері хам тәсір қылады деп ойлаймыз. Енді бұнданша қарасақ, әйел қыз бала үшін хам оқытушылық кәсіпі бір яхшы деп ойлаймын. Енді кәсіплердің яхшы яманы жоқ әлбетте. Оқытушылық болса, хаяттағы һәр қандай кәсіп егерлеріні бірінші оқытушылар шығарады, мәселен. Енді бұны мен экраннан шығып айтқаным, өзім кәсімге жүрі кәтті баға бер бе барш болмаса керек әлбетте. Шәрәфлі мәселеті дегені қиыншылықлары хам бар, лекін мен мәне шу қиыншылықларды еңгішке. Мен ойлаймын ки, инсан кәсіпіні фұдайы севсе, қалыптан севсе, о қиыншылықлары көзге көрінмесе керек деп ойлаймын. Оқытушы сезгір болыш керек, фаал болыш керек, ішке келді ме, шу астанадан, институтының қадамыдан айладағы тәшіпшілеріні үйге ташылап кетіш керек. Хәр бір айлада, енді хәммәсі төрт даманы қола деп айталмайыз, мәйді, мүшегді өмір хаятының үкір-шүкірләрі болады. Мәне шулар ташылап, аудиторияға кіріп, яқшы кәйфиятта кіріп, дәрс өтішке қарғат қыламыз. Мәне шу кәсіпті сүйгеннен кейін оның қиыншылықлары хам әлбетте білінмей кетеді. Енді оқытушы кәсіпі жүре бір машақатлы нема кәсіп деген білінен бәрібір мен шуны яхшы көремін. Әдәбиятын севемін, башқа фәнләрін севемін. Бұнда кәсіпташларымның хам, али дәргахымыздағы институтымыздың жамаасының хам орны бар. Жүре мехрибан, мехр ақыбатлы хамма бір-біруге түшінәдіген. Шернапа, міне сіз жұмыс алып барып отырған оқу дәргайында сол оқытушыларға, студент жастарға қандай имканиятлар жаратылған? Осы арқылы да бір айтып өтсеңіз. Әлбетте, қазір мен президентіміздің 2017-2021 жылдарға мөлшерленген қарекетлер стратегиясы да, хамда басқа мемлекеттер билан алып баратқан мына шу хамкорлик сиясатлары негізінде, хамда һәр күні шығарадыған фарман, қарарлары ижросида біз даим мана шу талап дәрежесіде іш алып барышқа харакат қыламыз. Бұның үшін бізде жүде кәтті имканиятлар бар. Алдыңғы дәвірлер білен, хазіргі дәвірлеріні салыштырсек, жүде асыма білен ерче кәтті фарқ бар. Сәбәбі хазір күнде мен интернет дейміз, электрон кітапханалар дейміз, хаммәсі жүде яқшы елге қойылген. Біз хақлыған кітапыны хазір электрон версиясыны, яки нұсқасыны хам тапышымыз мүмкін. Яна хазір күнде алдыңғы дәвірлерден фарқлы жиқатлары тәләбі мі, оқытушы мі, чет мемлекетлерге, мәселен, мақала чықарыш ілми фаалиятымыз бойынша. Бұнда хам ешқандай муамма йоқ, сәбәбі біз интернет сайтлардан тартып алып, бұлар білен хамкорлікті мақалаларыны, тезисларыны жөнетеміз. Енді кітапханалар кеше күндіз ішлеп тұрды, енді электрон версиялары дейміз, кітаплар жүде көп. Оқытушыларға, мәселен, чет мемлекетке барышқа шарайтылар институтының қысабыдан яратылғанын. Алдынлары оны әқа еместі. Енді қазір кім кеш барып келемен, айлави шарайтыдан бір кішкене балалары болмаса, айлави кішкене мұғамалары болмаса, чит мемлекетке барып, бейім ола тәжірбе алмашып, кейін алиғаққа келіп, іш фаалиятыны, яна тәжірбелеріні алмаштырып, тәжірбелеріні давам қылдырышы мүмкін да. Шерін апа, өзіңіз ілімі жұмыслар алып барып отырған болсаңыз керек, солар бойынша да айтып берсеңіз. Мен 2003 жылда олигархқа ішке келгенмін, алдын мәктепте ішлегенмін. Тәләбәлік илларымдан шу ілімі ішке қызыққанмын, лекін айлави шарайтқа, тұрмышқа чықыш, фәрзәнтілі болыш үшін үзіліп қалды. Хамда 2003 жылда ішке келіп, 2005 жылда ілімі ішімді башладым. Хазір күнде фәлсәф фәнләрі докторы бойынша, шу 20-ші әсірінің 70-90 жылдары өзбек шериаты бойынша бір іш алып бармақтамын. 32 мақала шығардым харджи мемлекетлерді, хамда Өзбекистан Республикасы, Вәзірлер Мәхкәмәсі құзырыдағы Али Аттестация комиссиясы, ройхатлардағы журналларда тәләп дәрежесінде низам әсасында мақалалар шығарып, минимумларын хам тапшырып, семинарлардан өтіп, енді вакка иланға бергенмен, мәне шу яқылаш әрәфәсіде тұрыпмен, ілімнің ерте кеші болмайды дедік ой, бешіккен қабіргәче ілім зіләдейді, мен бәрбір пенсияға яшыға яқылашып қалсам, бұдан қайтмағанмен, көп адамлар сауал берді. Кәтті болсам, бәрбір шы қызығамен, ақырын шы ілімі ішімді яқылаш, хамда кейінім, яна ішімді давам еттіріш. Алла тағала өмір беріп тұрса дейімізді, енді ұстазларыңыз болса керек, сізге мәслихат беретін, жол жоба беретін, солар бойынша да айтып берсеңіз. Әлбетте, хар бір ілмі іште ұстаз болады, яғни ұстаз көрмеген шағыт, шағыт емес деген халқымызда дана фікірлер бар.
Менге өзім ішіліпкен Ажинез Навадаги Нукасала Педагога Институты Филология факультет Өзбек Адабиат кафедрасыда филология фәнләрі докторы, профессор құрметлі дамламыз Кәрімбайға Құранбайып рахбарлық қылады көп еллардан бері. Мәне шу дамламыз мақылалар шықарышты, ілмешіні язышты, хамда башқа хамма мәселелерді өзінің беғараз ярдамыны беріп барады. Кәмшіліклерін түзәтәді, мақылаларын көрсәтәміз, кеймен әші монографиялар шығарғамыз, мақылалар шығарғамыз дамлар білен біргәлікті. Сіз ол инсана жүдәм не дәрсіз? Минаттарман, хамда кейінгі ішлерді мұфақиятлар, яна көпләп шағыртлар шығарған, қазың хам шығарыпті, бұндан кейін хам шығарып, сағық саламат болшыны тіләп қаламын. Мне Ширнапа, сіз жоғарда со әдебиетке да қызығаман дедіңіз да? Сіз бұл тарауда да бір қалем тербетіп көргеніз бе? Осы жазып шығарма жазып көргеніз бе? Мен ойлаймын, әрбір кәсіптің егесі, оқытушымы, шифакармы, журналистмі, кім болушынан қатты назар, ол инсанның өзі яхшы көрген, бір башқаларға нисбетен яхшы көрген шайырлары, шерлары болады. Айты береді деп ойлаймын. Мен хамана шу, өзім яхшы көрген тәтқат объектімдегі шайырларының, шерлерінің өзім айтып, yazıp, ilmi işlerimi kılışka hareket kılaman. Mesela, etibarınızda bana şu şiirlerini havala kılmak istedim. Tağda su hemişe tınık ve taze, men layıqa görmen onu kıyıda. Dostlarım karangız kaysı bilmeze, nümeler kılayıptı arıq boyda. Bunda yine öz-özden məlum ki, suunu iflas kılmazlık. Ana cezileme ayının ıssı günlerde hem suunun ahamiyyatı katta, kış fəsildi hem su, yine hanınanlarımızda, üylerimizde umuman su bulmasa, onun hayatını təsəvvür qılışımız qeyin. Mənə şunu yəndi şairlərim cüdə maxırana təsvirləgən. Yəni bir acayib nərsə ki, mənə hayatının xayrətli bir işi qəbaq, sigir ulanqə məqan bir otlaq, bir otdan şüm ulan yəsəydi zəxər, şü otdan sigirçi abbaq süt qaymaq. Yəni bu şüxrət yazgən bu şiirini törtlük, hayat insanlərgə belgən ali nimət, kimdir ezgü işlərini yaxşılıklar qılıb yəşəydi, yəni kimlərdir bunun tezgərisi. Xulasa isə fəqat yaxşı nam, izgü əməllər qılış. Bərçə insanlarqa yaxşılıq qılış lazımlıqını tək idləydi, yuxarıdakı, törlükdə. Yenə bir şiirdə, Tuğulsən bəxt bilən kamal uşadır, tərk etsən aləmni zaval uşadır, axır çağ tuprağın üstüqə gelib, kimdir yad əyləsə ıqbal uşadır. Yəni, hər bir adamını axırıda özünün fərzəndləri yaxşı nam bilən isləydiqən Qızdaşları, yaxınları, ümumən şagirdləri, yəqib olmasa yaxınları buluş gərək. Əgər onu heç kim izləməsə, demək, o xəyatdan bir səmər ötqən bulatdı. Demək, mənə şunada şairlərimizin şiirlərini indi müqayyətin dərəcəsində əlmi işimgə qırtqənlə. Şiirləcəksin. Şiirin apa, indi bir soruqımız var. Şagird təyərlə ol məsələlər qanday, özünüzün şagirdləriniz bulun mümkün. Hər ilim şu tələbələrgə ilmi işlərdə rəhbərli qılıb, mənə şunada yardımlar verib, baraman məxalələr çıxarışda. Həm də auditoriyada öz tələbələr səval verədi fənlərdə, qanda qılıb maqara çıxarış mümkün, deyib. Tələbələr köplər rayonlardan gələdi, birdən maqara çıxarış qanda yetənliklərini düşünməsilik mümkün. Mənə şu yuxarıda damlalarının birgə məsləxətləri əsasıda onlarqa həm düşündürüş, maqalalarını yazı üçün aldım, bibliografiyada təyərləş, ki, məsələn, mahiyyətini, ilmi nəzəri materiallarını toplaş, elektron kitabxanalardan, kitablardan faydalanış, elektron saytlardan təyərləş, ki, cüdə köp yazıb, çızıb, eyni axırda orginal nüsxasını nəşriyyatlıqa bir iş qəbi, mənə şimdə cərəyənlərini məsləxət qılıb baraman. Yəkin, bizə mənə də yaxlama gəndən ki, onda şagird çıxarış gələ, rəhbar bol almayımızda, fəqat bəqələr təlim yönəlişir gə, mənə şimdə bitirməlik əvişlərgə Жүдә жақсы шерін апа, мазмұңыз сәубет болды. Жұмысларыңызда тасқан табыстар тілейміз. Thank you.
Ушқор қиялар кібі жылдырымдай өтіп баратырған уақыт хамеміз үшін ғанимет демнер саналады. Назер салсақ, үзде және бір күн өтміш бетлерінен орын алмақты. Демек, өмір мазмұнын безетігін әжайып мауритлер, жаңа табыслар, үлкен жаңалықлар менен толысып бара версін. Біз сіздің табысларыңыз, әмде жетіскерліклеріңізде дидар несіп етуін тілеп, көрсетуіміздің бүгінгі санын жумақлаймыз. Қош, сау, саламат болыңыз.